Барлығыңызға сәлем. Бүгін сіздерге мен Инстаграмдағы оқырмандарының көпшілігінің сұрауы бойынша макаронды ерекше қылып, дәмді қылып дайындаудың рецептісін ұсынамын. Бұл ірімшікпен қосылған макарон. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыз. Қызып тұрған табаға сұйық май құямыз. Оның үстіне тартылған етті саламыз. Жақсылап араластырып, етіміз кішкене қарайғанша шамамен 4-5 минуттай қуырамыз. Содан соң ұсақтап туралған пияз қосамыз, оның үстіне дәміне қарай тұз бен бұрыш саламыз. Пиязды салғаннан кейін осы тартылған еттің өзінің шырыны шығады, өте дәмді суы шығады. Міндетті түрде пиязды осы еттен кейін салған дұрыс, сонда етіміз өте дәмді болады. Қақпағын жауып, шамамен 10 минуттай қуырамыз. Одан соң ұсақтап туралған сәбіз саламыз. Және де бізге қазір томат пастасы қажет болады. Егер томат болмаса, ұсақтап туралған қызанақты салсаңыздар да болады. Томат пастасын кішкене аз ғана саламын, дәм беру үшін ғана. Су құймай тұрып, осылай шамамен 3 минуттай қуырып аламын. Томат пастасын қуырып алып, су құйған дұрыс. Енді ыстық су құямыз. Суды толтырып құймаңыздар, кішкене ғана құямыз, біздің етіміз жаңағы асты жабыс қалмайтындай, дәмді болып пісетіндей ғана су құямыз азғантай, шамамен 20 минуттай қуырамыз. Одан соң ұсақтап туралған тәтті бұрышты саламыз. Тәтті бұрышты салу міндетті емес, тек қана сәбіз бен пиязды қосып жасасаңыздар да болады. Жақсылап араластырамыз, бұны біз 5 минут қана қуырса жетеді, өйткені тәтті бұрыш өте тез піседі. 5 минуттай пісті, одан соң ыстық су құямыз, суды толтырып құямыз осылай. Ең бастысы біздің макаронымыз кішкене батып тұратындай болу керек. Бұл суды міндетті түрде қайнату керек. Қайнағаннан кейін барып макаронды сала аламыз. Міндетті түрде дәмін осы жерден қарап алыңыздар. Тұз бен бұрышы жақсы дәмі болып тұрса, онда макаронды сала беруге болады деген сөз. Су міндетті түрде макаронның бетін жауып тұру керек. Шамамен жарты сантиметрдей ғана жауып тұрса жеткілікті. Көп мөлшерде су құйып қажет емес. Қақпағын жабамыз, орташа отта пісіреміз шамамен 7 минуттай. Міне біздің макаронымыз дайын болды. Бір-біріне жабыспай, өте дәмді, керемет болып шығады. Енді кішкене осылай араластырамыз. Содан соң үкіштен өткізілген ірімшікті саламыз. Ірімшікті салып, қақпағын жауып, шамамен 3 минутқа осы табаның ішіне қалдырып қоямыз. Біздің ірімшік еріп, ерекше бір дәм береді. Өте әдемі болады. Оның үстіне ас көк салсаңыздар да болады. Одан сайын әдемі болып көрінеді. Астарыңыз дәмді болсын. Бұл макарон сіздерге ұнайды деген ойдамын. Міндетті түрде осы рецептпен дайындап көріңіздер. Өте дәмді шығады.